Баршаңызға қайырлы күн! Бұл видео біздің кураторымызға арналады, яғни Мейрамгүл Мұратқалиқызына. Жылы лебіздеріңізді қабыл алыңыздар. Сіз бізді студент ретінде емес, тұлға ретінде қабылдайсыз. Мен үшін бұл өте маңызды. Мен сіздің қолдауыңыздың арқасында өзіме сенімді бола бастадым. Менің кураторым екінші анам сияқты. Әрқашан тыңдайды, бағыт береді. Кез келген мәселені ашық айтуға болады. Менен жауапкершілік, тәртіп пен белсенділік күтілетінін білемін. Сол үшін өзімнің оқу мен қоғамдық жұмыстарда бар күшім салуға тырысамын. Өзімнің уақытты тиімді пайдалану дағымды өзгерткім келеді. Кейде бәрін кейінге қалдырамын. Бұдан былай жоспармен жұмыс істеуді үйренгім келеді. Қамқор, себебі ол әр студенттің жағдайын түсінеді және қиын сәтте қолдау көрсетеді. Куратормен ашық әңгіме маған өзіме сенімділік береді және де топ ішінде сенімді атмосферамен куратор ортамызды жақындастырады.